Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Мамин Қарағанды облысындағы жұмыс сапары барысында Саран қаласындағы зауытта Ютонг маркалы автобустар мен арнайы техниканың шағын тораптық өндіру желісінің ашылуына қатысты. Үкімет басшысы Саран индустриялық аймағының дамуында бағдарлап, осы аймақтағы дөңгелек өндіру жөніндегі жобаның орындалсын зерделеді. Сарандағы зауытта Ютонг маркалы автобустар мен арнайы техниканы шағын тораптық өндіру желісінің ашылуы тарихи оқиға. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Мамин осынау істің бастамасына қатысты. Айта кетейік, осы күнге дейін бұл өндіріс ошағында ірі торапты әдіспен автобустар шығарылды. Енді шағын торапты өндірістік желіні іске қосуда. Ол шаруа берекелі болса, зауытта 1000 жаңа жұмыс орнын ашуға мүмкіндік бар. Өткен жылдың 90 айында біз өндірістің алғашқы кезеңін іске қостық. Бүгін шағын торапты өндірістік цехтің жұмысын бастаймыз. Онда дәнекерлеу, бояу және кузовты жинау жұмыстары жүргізіледі. Осы өндіріс үшін шеберханамызға шамамен 200 бірлік жоғары сапалы құрылғылар орнатылды. Сарандағы зауыт жылына 1200 бірлік автобуспен бірнеше жүздеген бөлшектер шығаруға қауқарлы. Саран индустриалдық аймағындағы шина өндіру зауыты да бүгінде өндірісін пәрмендетуде. Үкімет басшысы бұл сапар барысында осынау зауыттың жобалық әлеуетін де пысықтады. Аталмыш өндіріс ошағы елімізде автомобиль өндірісін жергіліктендіру деңгейін арттыруға және шиналардың импортын алмастыруды қамтамасыз етуге мүмкіндік бермек. Бұл зауыт жылына шамамен 3 миллион тонна жеңіл көлік дөңгелектерін және 1,5 миллион тонна жүк көліктерінің шинасын өндіреді. Негізінен өңіріміздің Қазақстан Республикасының ішкі нарықтық сұранысын сондай-ақ кедендік одақ елдерінің тапсырысын жасауға бағытталады. Көлік шиналарын өндіру зауытының іскерлігі барысында 1100-ден астам жаңа жұмыс орны құрылмақшы. Кәсіпорынға жергілікті тұрғындарды жұмысқа орналастыру көзделген. Қазірде болашақ мамандар Татнефть шина кәсіпорындарында тағылымдамадан өттіп жатқан айтылды. Премьер-министр Асқар Мамин Саран қаласындағы сапар барысында Қазкарбон серіктестігі байыту фабрикасының жұмысымен де танысты. Бақыт Күлматова, Рустам Бараев, Николай Шавелев, 5-ші арна.